Мына Култемердің авторлары Ердаулет пен Бегнор. Ерекшелігі сол робот сөйлеуге бейім. Аты сабыр, қимылдайды алады. Тіпті елбасының жолдауларында халыққа жеткізу мүмкіндігі бар. Шымкент қаласының әкімдігі және қалалық бөлім бөлімі. Зияткерлік мектеп ұжымы. Алғаш рет ақпараттық технологиялар саласындағы Азия әлеміне атты жобалар байқауын ұйымдастырды. Білім мен шығармашылық сайысқа шаһарымыздағы жалпы орта мектептерде білім алатын 30-ға жуық оқушы қатысып бақтарын сынады. Байқау 5 бағыт бойынша өткізілді. Бағдарламалау, компьютерлік өнер, 3 минуттан аспайтын қысқаметражды фильм және робототехника. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев айтқандай, жалпы білім беретін мектептердің деңгейін Назарбаев зияткерлік мектептердің деңгейіне жеткізу керек деген тапсырма берген болатын. Соған сәйкес, біз мектебімізде болып жатқан бүкіл жаңалықты жалпы білім беретін мектептерге таратамыз. Сондай ой біздің оқушыларға да келді. Осындай халықаралық байқау бар екен. Сол байқауды қала оқушылары арасында өткізуді қала әкіміне сұраныс түсірдік. Сол қала әкімінің қолдауымен осы IT әлемінде деген байқау Шымкент қаласында тұңғыш рет өткізіліп отыр. Өркениетті елдерді ақпараттық технологиясыз елестету мүмкін емес. Әлемді билейтінде солар. Ал болашағымыз білімді IT саласын меңгерген жастардың қолында. Бұл байқау осы саланы дамытуға арналған қадамның бірі болмақ. Байқауға қатысқан жұмыстардың ішінде электронды кітапхана, лайфай шамынан алатын интернет, Canopus Edius бағдарламасында видеоны өңдеу, күн батарейкалы қашықтықтан басқарылатын қайық, ультрадыбысты сенсорлар робот Волтертатлы, күн батареясы жобалар бар. Ал қалалық білім бөлімі басшысының айтуынша жалпы білім ошақтарының зияткер мектептерден үйренері көп. Енді мына жаңа білім беру бағдарламасымен енді дамып, енді бастап келе жатсақ, ал осы Назарбаев мектептері осы білімін алып, бүгінгі күні өзінің нәтижесін көрсетуде, сол көрген нәтижесін, білімін бүгінгі күні бізге орта білімдермен бірлесе отырып байланыстырып, бүгінгі күні арнайы Шымкент қаласы әкімдігімен және осы Назарбаев мектебі бірлесе отырып, біздің мектептерімізбен арнайы осы конкурстар өткізіп отыр. Бүгінгі конкурсқа ең үздік деген біздің Шымкент қаласының 129 мектебінің ішінен 25 оқушымыздың жұмысы үлгілі болып өтіп, бүгінгі күні осындай арнайы іс-шараға қатысуға мүмкіндік алып отыр. Бұл да біздің балаларымыз үшін, ертеңіміз үшін, балаларымыздың білімге, ғылымға қарай өзінің дұрыс бағыт алуы үшін бірден бір тамаша көмек, жол көрсетуші болып табылады. Байқауға қатысқан жұмыстарды бағалауда қазылар алқасы әр жобаның өзектілігіне, әсіресе жаңашылдығына мән берді. Тақырыптың маңыздылығы да ескерілді. Жарыстың нәтижесі бойынша әр секцияның бірінші, екінші, үшінші орын иегерлері анықталып, арнайы грамоталармен марапатталды. Сонымен қатар ең үздік жаңашыл жоба, ең креативті жоба және ең үздік әлеуметтік жоба номинацияларының жеңімпаздары анықталып, 50 000 теңге қаржылай сыйлыққа ие болды.